Достар, қалайсыздар? Мен бүгін кішкене еркектер қауымы туралы айтқым келіп отыр да. Енді біраз әйел қарсы шығуы мүмкін, енді қазір осы жерде анау мынау сен өзіңді біле алмайсың ба деген сияқты ше. Бірақ зерттей келе шындықты айтқым келіп отыр да. Көп қыздардың жіберетін қателігі да, еркекті қызғанышпен, әдемілігімен ұстаймын деп ойлайды да ше. Вообще барып тұрған қателік та. Мен айтқым келіп отқаны, жігіттермен танысады ғой. Сол кезде не жейсің десе, ой мен ештеңе жемеймін, анау мынау, мен ұялшақпын, мінезім осындай дейді да. Зачем деймін да, не керегі бар ондай деймін да. Қандай бар жоқ, солар көрсет деймін да, чтобы ертеңгі күні үйленгеннен кейін кеше қылсайық та деп. Потеря болмау керек та. Одан кейін телефонын тексеріп, анау кім, мынау кім деп ше. Вообще керек емес сөйтіп тексеріп еркекті да. Олар еркінді жақсы беру, еркін вольно болғысы келеді да, оларға еркіндік керек. Әйелдер түсінбейміз оны. Одан кейін ренжіп жатады, сыртымнан суыт жүріс жүріп жүр, тоқалы бар деген сияқты әңгімелерді естіп жатамыз әйелдерден да. Конечно, тоқал болады. Постоянно бір әйелмен бірге жүре бермейді ғой. Сендер бол, жаным барып келе ғой, жүре бер, еркексің ғой деп былай еркіндік беріп, неғылмаған кейін, конечно, олар жасырын тірлік істейді, дұрыс па? Одан кейін қапастағы тауық сияқты көреді да әйелдер ше, еркектерді. Кіммен жүріп жатсың, кіммен қойып жатсың, қашан қайтасың? Мен шынын айтқанда, жапық сөз айтқан кезде ығырын шалып жібереді еркектердің ше. Сен қанша жерден красавица бол, қанша жерден мисс Қазақстан бол, мисс Мира бол, сен жүз жерден мінезің әдемі болмай ма? Ол бесполезно, ол еркекті ұстай алмайсың сен. Қанша жерден тәтті тамақ істеп жатсаң да. Просто еркектерге, как әйелдерге жылы сөз керек, сол сияқты еркектерге де жылы сөз керек. Ой жаным, сенің арқаңда болсын деп отыр ғой. Сенің арқаңда болсын деп отыр деп қайын жұрттың алдында, мұсы тұйықның алдында мақтай берші. Қатын, что-то сен мен бүгін қатты мақтап кеттің ғой. Что-то нағмадық па деген сияқты өзі қалай ашуланғанын өзі білмей қалады да, сонда еркектер сәл басу керек. Олар бала сияқты ғой, алдап ұстау керек. Одан кейін тағы бір келіншектер болады андай. Мен күйеуім мындай деп, анам күйеуіммен салыстырып, мынам күйеуіммен салыстырып, ол сенің таңдауың ғой деймін да. Сен өзің таңдауыңа сонда өзің күмәнмен қарайсың ба деймін да мен ше. Бұл сенің таңдауың. Саған ешкім әкеп осыған тиіп зорлап қосқан жоқ. Сүйіп алған жарың. Тидің ба? Доказа шыдау керексің. Одан кейін тағы қандай бір мәселелер бар, балалардың айтып жүрген, жігіттердің айтып жүрген жаңағы ананың әйелі, мынаның әйелі дейді ғой, иә. Сол сөзді естігілерің келмей ма? Пожалуйста, өз өздеріңе қараңдар. Қалай айтсам болады? Өздеріңе сенімді болсаңдар болды ғой, сериалдарды көріп, үйде қамырларын жайып, бауырсақтарын пісіріп отыра беріңдер. Если өзің сенімді болсаң, еркегің по-любому саған қайтып келеді. Өгей ана қандай, өгей әке қандай, сол сияқты оларды.